Сәлеметсіз бе, құрметті оқырман! Біріміз білсек, біріміз білмейміз. 1-ден 9-ға дейінгі натурал сандарды 99-ға көбейткен кезде қанша шығады және қызықты тәсіл арқылы шығаруға болатын. Ең әуелі біз алдымен 9-дың барлығына жазып шығайық, иә. 9. Жазып шықтық. Енді төменнен бастайық. 9 жердегі 9 бізде 81. Демек, 891. 8 жердегі 9-ым 72. Демек, 72. 7 жердегі 9-ым 63. Ары қарай дәл осы ретпен кете береміз. 54, 45, 36, 27, 18 және 9. Байқасаңыздар, өте оңай тәсілмен әрі тиімді тәсілмен шығаруға болады екен екі таңбалы санға бір таңбалы санды көбейту. Есте сақтап, жазып алсаңыздар болады.